12000-ден астам халық тұратын Асығата кентінде әкім сайлауы өтіп, 31 жасар азамат іске кірісті. Жетісай ауданына қарасты бұл кентте мәселе аз емес. Мәселен, жер астындағы су деңгейін төмендетіп, құрғататын дренаж істен шыққан. Осының салдарынан жауын-шашын кезінде көшені су басып жатады. Сайланғанына әлі апта болмаған Нұралы Әділұлы Жолдасбек қазір сол мәселемен күресуге кірісті. Әрине, бұл аумақта мәселені шешу аудан мен облыстың бюджетіне байланысты. Дегенмен халық таңдаған жаңа кім қарап отырмай, аяққа боти киіп, көшедегі суларды сорудың басы қасында жүр екен. Бұған дейін халыққа қызмет көрсету орталығында 9 жыл жұмыс істеп, тәжірибе жинаған Нұралы Жолдасбек Асығата кентінің тумасы, туған жерді түлету перзенттік парызым деп мақсат қойып отырған әкімді әріптесім сөзге тартты. Жақында ғана сайланған азамат ретінде халыққа таныстырайық деп келген кезде сізді дәл мынандай киіммен көрдік. Яғни құрылыстың ортасында және судың басы қасында жүр екенсіз. Енді Асығата кентінде ол бұрыннан сізге дейін әкім болғанға дейін белгілі нәрсе дренаж жұмыс істемейді. Жері сор. Көбіне су басып жатады. Осы мәселемен күресу үшін жүрген болу керексіз енді. Қазіргі таңда тік дренаждар жұмыс жасалып жатыр. Оның сапалы және күрделі жұмысын аяқталуын барынша назарға аламыз. Дренаж құрылысы салынып жатыр ма, немесе? Жұмыс жүргізіліп жатыр. Ал дәл қазіргі таңда су басты ма елді мекендерде, кентте? Енді бұл жерде тік дренаждың жұмыс жасауына байланысты, мынау бізде сәл пас орналасқан ауыл. Сондықтан осы жерге жаңбыр жауғанда су басады. Осы аймағы төменде, ар жағы жоғарыда, орталық жағы. Сондықтан су басу жиі орын алып жатады. Жиі орын алады, иә. Өрт сөндірушілер және өзіміздің мекемелер бар. Тағы демеушілердің моторларын алып, іске қосып, суларын сорып, ана не қылып жүреміз. Суды тартып жатырсыздар ма? Тартып. Қаншама азаматтың ішінен 1993 жылы дүниеге келген жас азамат әкім болды. Не мақсатта әкім болдыңыз? Қандай өзгеріс енгізбексіз? Асығата сіздің туған жеріңіз. Мен өзім осы Асығата кентінің туған тумасымын. Осы жерде туып өстім. Кіндік қаным қанған жер. Мен сайлауға түсу мақсатым осы Асығата кентіміздің дамуы, әлеуметтік экономикалық жағдайын көтеру мақсатында бар күш-жігерімді салам деп сайлауалды бағдарламалармен таныстырып, алдағы уақытта сол жоспарларды орындауға және халықпен ашық диалогта боламын деп осы мақсатта түстім. Осы аймақтың тумасысыз, иә? Бұған дейін қандай тірлікте қызмет еткенсіз? Яғни сайлаушылар сізді не мақсатта таңдады? Қандай еңбегіңіз бар азамат? Мен өзім мынау халыққа қызмет көрсету бөлімінде бөлім басшысы қызметін атқарғанмын. Әрдайым мен халықтың жанынан табыламын. Тұрғындар білсе, мен кабинетімде отқан жігіт емеспін. Әрдайым халықтың арасында, халықтың ортасында жүрген адам. Күніне біз 200-ден 500-ге дейін қызмет көрсеткенбіз халыққа. Халыққа қызмет көрсету орталығында осы Асығата кентінде. Әкім болу оңай емес. Қаншама азаматтар сізге мәселе айтып келеді. Және елдің мәселесі бар, әлеуметтік жағдай бар. Осы мәселенің бәрін шешу үшін сіз саясаттан да хабарыңыз болу керек. Жалпы хабарыңыз бар, азаматсыз ба? Бұған дейін халыққа қызмет көрсету орталығында қызмет еттіңіз. Енді бұл жерде барлық сала бар. Мектеп, әлеуметтік салалар, инфрақұрылым, жол, су. Мен осы үлкен жауапкершілікті алып, өз мойныма алып осы үміткерлікке түстім. Мен барлық мәселе бойынша жұмыс жасаймын, оңтайлы шешім табуға әрдайым дайынмын. Халықпен әр келген халықтың мұң мұқтажын, талап тілектерін мен әрқашан тыңдауға дайынмын. Мен телефоныма да қазір хабарласып жатады, осындай мен телефон 24/7 қосулы. Ер жігітке туған жерді төлету перзенттік парыз. Сол парызды орындайын деп келдіңіз, иә? Асығата кентімен таныссыз, иә? Жалпы бұл кенттің негізгі мәселесі қандай? Қандай бағдарлама ұсындыңыз? Мен ұсынған бағдарламам бізде анау базар және ауруханалардың алдындағы кептеліс мәселесі бар. Бұл жерде жедел жәрдемдердің кіріп шығуына оңғайсыз, иә? Апта тұрақ жоқ бұл жерде. Сол апта тұрақ мәселесін ұсынған және бізде орталық саябақ бар. Бұл жерде реконструкция болмаған. Ойын алаңшалары, аттракциондар жоқ. Біз өзіміздің айтам, халықпен кездескен кезде бала шағаларымызды апаратын жеріміз жоқ. Сол осы жерде сондай аттракциондар ұйымдастыру. Және ана дом дейді ғой, көп қабатты үйлерге ойын алаңшаларын салдыру мәселесі бар. Және бізде осы қазір су басатын жерлерге жауын шашын болған кезде екі жанына арық қойып, жауын шашынның сол жаққа сіңіп кетуі бойынша жұмыс жасау. Және жолаяқ белгілері бар. Кейбір жерлер бар, стандартқа сай емес, сол бойынша жолаяқты стандартқа сай жасау.
Яғни қазіргі таңда Асығата кентінің ең негізгі мәселесінің бірі ол дренаж жұмыс істемейді. Иә. Бұл мәселе қашан шешіледі деп жоспарда негізі? Жоспарда осы 24-тің соңына дейін делінген екен. Айтар алғысыңыз болса мархабат. Мен сайлап маған үлкен үміт атқан Асығата кент тұрғындарына үлкен алғысымды білдіремін. Алға қойған сайлауалды бағдарламаларымызды жүзеге алдағы уақытта асыратын боламыз. Мен әрдайым халықпен ашық диалогтамын, халықпен біргемін.